Екінші мәселе, бұлар қарай өмірдің дұрыс болуы үшін, бірге өмір сүрген кезде арада түсіністіктің болуы үшін, үйде береке болуы үшін қарастырылатын мәселелер. Арадағы неке берекелі болсын, бағанағы құрылған шаңырақ сонда берік болсын деген адамда ниет, мақсат болатын болса, онда мына мәселелерге көңіл бөлуі керек. Ең бірінші, қыздың зәт өдейін, яғни діні дұрыс болуы керек. Дінді ұстануы, Алла Тағаланың бұйрықтарына амал етуі дұрыс болуы керек. Егер дінді ұстануы әлсіз болатын болса, ертең соның себебінде неше түрлі проблемалар болады. Кейде Құдай сақтасын, мысалы, күйеуіне қиянат қылуға дейін барып қалуы мүмкін, тағы да басқа да, яғни кейде үйде түсінбеушілік болып жатса, сондай әрекетке де барып қоюы мүмкін. Жалпы ер адамның жүзін жұрттың алдында жалпы адамды қарабет етіп ыңғайсыз жағдайға қояды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол үшін де тункахул марату лималиха ва джамалиха ва хасабиха ва диниха фа алейка бизатиддин тарибат ядак. Адамдар әйелге дүниесі үшін, сұлулығы үшін, оның тектілігі үшін және діні үшін үйленеді деді. Фаалейка бизати дин тарибат ядак. Сен діндегісін таңда бақытқа кенелесің, бақытты боласың деді. Хадисте имам Бухари және Муслимдер риуаят еткен. Яғни бірінші, оның тақуалығына көңіл бөлу. Екіншісі хуснул хулуқ. Оның әдеп ахлақының, жалпы мінезінің көркем болуы. Бұл жалпы, яғни дінмен бірге жүретін немесе негізі діннің бір бөлігі болған мәселе, бірақ кейде екеуі екі бөлініп кетіп жатады. Мысалы, бір әйел намазды көп оқиды, Құран оқиды, тағы да басқа да құлшылықтарды жасайды, бірақ оның мінез құлқы нашар. Ондай жағдай болып жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға сахабалар бір әйел жайында айтты: "Көп ораза тұтады, көп намаз оқиды, бірақ жанындағы көршілеріне зиян келтіреді" деді. Яғни оның мінез құлқы нашар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оның әлгі намаз оразаларының пайдасының аз болатындығын айтты. Сол үшін де адам мінез құлқына көңіл бөлуі керек. Иза жаакум ман тардауна динаху ва хулуқа. Әйелге қатысты айтады, немесе ер адамға қатысты. Қыздың уәлиіне Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Егер сендерге діні және мінез құлқы көңілдеріңнен шығатын адам келсе" деді. Иза жаакум ман тардауна динаху ва хулуқа. Оның діні және мінез құлқы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл жерде мінез құлықты бөлек көрсетіп тұр. Негізінде енді көркем мінезді болу бұл діннің ішіне кіретін мәселе, бірақ кейде екеуі екі бөлек кетіп жатады. Сол үшін оның тек қана намаз оқитындығына немесе бағана Құран жаттағандығына емес, оның мінезіне де қарау керек. Мысалы, көршілері біледі, оны егер туысқандар арқылы білуге болады, егер мысалы үйіңіздегі қарындасыңыздың немесе бір туысқаныңыздың құрбысы болатын болса, сол арқылы мінезін сұрауға болады. Жалпы оның тума мінезі болады, мысалы қырсықтығы болады, тағы да басқа да сол секілді. Енді кейде жалпы адам дінге амал еткен кезде кейде өзін түзетуге тырысады. Енді мен Алла Тағаланың алдында жауаптымын, мысалы ерімнің алдында міндеттерім бар деп өзін зорлап болса да кейде бір түзетуге әрекет жасайды. Неге? Себебі діні сол нәрсені талап етіп тұрады. Бірақ бәрібір адамның негізгі тума мінезі түгелдей өзгеріп кетпейді. Мысалы, біреулер негізінде мінезі ашық болады, бағанағы көңілді болады, біреулер қырсық болады, тұйық болады, тағы да басқа да сол секілді. Яғни ол нәрсе түгелдей өзгеріп кетіп жатпайды. Сол үшін ол жағына да жалпы көңіл бөлген дұрыс. Табиғаттарыңыз бір-біріне келеді ме, келмейді ме, сол жағына көңіл аудару керек.